Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 1-104 сеп, 8 сынып, алгебра тамыры баспасы. Түбірдің мәні тамдар делінген және үлгісі көрсетілген және мына формула пайдаланылған 7 сынып бағдарламасының а квадрат минус б квадрат дегеніміз көпшіктерге жіктесек а минус б көбейтілген а қосу б болады. Осы формуланы пайдаланамыз. 4-сін шығарып көрейін. Сонымен бөлшек 145,5 квадраты минус 96,5 квадраты. Бөлшектің бөлімде 193,5 квадраты минус 31,5 квадраты. Тең. Формуланы пайдаланамыз. А-ның орнында бізде 145,5, Б-ның орнында 96,5. Сонымен осы екеуінің айырмасын жазайын. Және осы екі санның қосындысын жазам. Бөлшектің бөлімінде де формуланы пайдаланып жазайын. Осы екі санның айырмасын. Және қосындысын. Енді есептейік қосындылар мен айырмаларды. Сонымен азайтсақ 5 пен 5 нөл болып кетеді. 5-тен 6-ны азайтамыз. Жетпейді, 9 қалады демек. Мұнда бір ойды алған, 13-тен 9-дасақ 4 қалады. Көбейту қосатын болсақ 10, 96-ға 45-ті қоссақ 242 болады екен. 242 және азайтсақ 5 пен 5 нөл бөледі, 3-тен 1-ді азайтсақ 2 және 19-ды азайтсақ 162 көбейтілген, қоссақ 10, бір ойда 3-ке 1-ді қоссақ 4 және 9-ға 3-ті қосамыз. Үшке ортан 4 ойдағымен 5 екен. Және 9-ға 3-ті қосамыз 2. 225 болады сонда. Тиін. 242 мен 162-ні 2-ге қысқартып жіберейік. 81 қалады екен. 2-ге қысқартсақ 121. Сонымен қалған сандарды жазайық. 49 көбейтілген 121, 81 көбейтілген 225. Сонымен 49-дан бізде шығады екен 121-ден, демек түбір ала берейік, түбірден шығарып сандарды. Сонымен 49-дан бізде 7 шығады, 121-ден 11 шығады, 81-ден 9 шығады, 225-ден 15 шығады. Енді көбейтіп жазайық, 77 болады бөлшектің алымында. Бөлшектің берілімінде 90, 90-ға 45-ті қоссақ 135 болады екен. Қалған есептерді дәл осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.